Қазақстандағы ең ұзын көпір жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Қазір жұмыстың 80% атқарылды. Нысан бұқтырма су қоймасы арқылы өтеді. Шығыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен барған премьер-министр өңірдегі жол көлік саласын дамыту шараларын тексерді. Олжас Бектенов көпірдің шекара маңындағы аудандар үшін әлеуметтік экономикалық дамуға серпін беретінін атап өтті. Жобада көпірге қосылатын 18 шақырымнан астам автожол құрылысы да қарастырылған. Бізде енді қазір мост бойынша істелініп жатқан 21 опораның 3 опорасы ғана қалды. Проектное строение дейміз, біздің балкалар, олар енді қазір жартысынан көбі істелініп тұр. Енді бұл көпірді ең жақсы әдіспен салынып жатыр. Жұмыс сапары барысында үкімет басшысы облыстың туристік әлеуетімен де танысты. Демалушылар арасында бұқтырма су қоймасы мен Свегөлдерінің жағажайлары, Қатонқарағай ауданындағы пантымен емдеу орны, аймақтың тарихи нысандары, Глубокий ауданы мен Ридердегі шаңғы туризмі тұрақты сұранысқа ие. Шығысқа келуші туристер саны 2,7% артқан. Демалушылардың көбеюіне Қазақстан мен Қытай арасындағы визасыз режимде ықпал етіп отыр. Олжас Бектенов саланы одан әрі дамыту жөнінде бірқатар тапсырма берді. Серьезно растет. Өңір туризміне деген қызығушылық артып келеді. Өткен жылы орналастыру орындарында 370 мыңға жуық туристке қызмет көрсетілді. Шығыс Қазақстан облысы, шекаралас аумақ және баршаңызға белгілі биыл Қытайда қазақстандық туризм жылы болып жарияланды. Шығыс Қазақстан облысына қытайлық туристер қатты қызығушылық тудырады.